ұстазы жоқтың ұстазы кім екені белгілі. Аталарымыз, бабаларымыз бұны айтып өтті. Ұстаз болмағаннан кейін, нақты жүйелі түрде діни білім алмағаннан кейін, кез келген білім солай ғой, соның ішінде діни білім де бар, теологиялық білімдер бар. Бұл шын мәнінде өте қиын. Тіпті ұстазсыз, осы діни бағытта оқыған адамның бәлкім зияны қаттырақ болады деп айтсам қателеспеймін. Себебі халықаралық жағдайға қарайтын болсақ, өзге елдерде болып жатқан бүгінгі жағдайды, оған өздерінше діни білімді білеміз деп ұрандатып, сол нәрсені алға тарта отырып, қақтығыстарға әкеп соғып жатқанын байқаймыз. Осыдан ұстазсыз алынған білімнің өте қауіпті екенін байқаймыз. Біздің еліміз өкінішке орай бүгінгі көріп жатқан кейбір жастарымыздың қателігі соның салдары. Яғни Құран және сүннетті өз беттерінше оқып, ұстаздықты қажет етпей, немесе өзінің іс-әрекетін ақтап беретін адамдардан дәріс алғандай болып, білім алғандай болып, жалпы теріс бағыттағы нәрселерді ары қарай дамытып, ары қарай жүзеге асырып беруге көмектесетін адамдарды іздейді. Проблема осы да. Тиісті деңгейде бұған мән берілмеген жағдайда жастарымыз ел ауып, шетелге кете беретін бір қауіп болады. Сондықтан бұған аса мән беру керек. Яғни бағдарламасынан бастап, оның деңгейін, сапасынан бастап, мемлекеттік, қоғамдық деңгейде бұл мәселені мән беру керек. Тәрбиелік мәселеде, оқу ағартулықта, жастармен, ардагерлермен, кез келген қауыммен, ұйыммен жұмыс істегенде осы үш нәрсені қатар алып жүру керек. Тек қана дін кетіп қалған жағдайда ол қателесті көріп жатырмыз. Дінімізді, тарихымызды, дәстүрімізді қатар алып жүрген жағдайда біз жоғарыда айтылған мәселелердің шешіміне қол жеткіземіз. Осы түп нұсқасында негізгі идеология болып табылады.